Сәлеметсіз бе, құрметті студенттер. Бүгін бізде биология пәні. Сіздермен бірге биология пәнінің оқытушысы Жәркен Лара Жанатқызы. Және бүгін біздің өтетін тақырыбымыз әсер ету эффектісі, гипофункция және гиперфункция. Сабағымыздың мақсаты адреналин гормонының гипофункциясы және гиперфункциясын үйрену. Бағалау критерийі. Жалпы сабағымызды бастамастан алдын гипофиз қай жерде орналасқан, оның қызметі қандай, және АДГ гормонымен қандай байланысы бар деп ойлайсыздар. Гипофиз – омырқалы жануарлардағы ішкі секрецияның аса маңызды безі. Гипофиз – мидың астыңғы бөлігінде орналасқан. Алдыңғы бөлік аденогипофиз, аралық және артқы бөлігі нейрогипофиз. Гипофиз бөліктері гистологиялық тұрғыдан ажыратылады. Олар әртүрлі қызмет атқаратын гормондар болып шығарады. Барлық ақуызды зат. Гипофизде гормон түзілуге гипоталамус реттеуші қызмет атқарады. Енді жеке-жеке қарастыратын болса, алдыңғы бөлік алты гормон. Өсу гормоны – соматотропин. Адренокортикотропты гормон – АКТГ, триотропты гормон, ТТГ, гонадотропты гормон, ГТГ, және де пролактин, және лютениндеуші гормон, ЛГ. Артқы бөлігі екі гормон, яғни везопрессин мен окситоцин. Аралық бөлігі меланотропин, МСГ бөлігі. Ағзада антидиуретикалық гормон тым көп болып кетсе не болады? АДГ концентрациясы артып кеткен жағдайда судың жиналуы жүреді, қан сұйылып, тұздар концентрациясы кемейді. АДГ шамадан тыс көп бөлінуі өкпе, кеуде қуысының аурулары, гипоталамус немесе гипофиздегі ауытқулар өкпе рагы сияқты обырдың болуына байланысты. Енді осы антидиуретикалық гормон тым аз болғанда, бүйректің судың көп бөлінуіне әкеледі. Зәрдің мөлшері артып кеткендіктен ағзада артериялық қысым төмендеп, сусыздану байқалады. Гипоталамус немесе гипофиздің зақымдалуының белгісі болып табылады. Қан диабеті кезінде обырға шалдыққан АДГ тым аз болады. Қан диабеті шөлдеу мен зәр көлемінің артуына байланысты емес. Енді вегезекте антидиуретикалық гормонның қай жерден мидың қай бөлігінен бөлінетіні, яғни қандай безден бөлінетінін білдік. Бұл гормон көп болғанда, аз болғанда, яғни гиперфункциясымен, гипофункциясымен таныстық. Ендігі кезекте тапсырма. Суретті қолдана отырып, АДГ гормоны қайда синтезделетінін және қайда сақталатынын анықтап белгілеп, жазу қажет. Бағалау критерийіне келетін болса, АДГ гормонының түзілуі орнын анықтау, маңызын сипаттау. Сызба арқылы АДГ гормонының ағзадағы су мөлшерін бақылаудағы рөлін түсіндіре алу. Жақсы, бұл тапсырманы орындағаннан кейін сіздерге А және Б суреттерін салыстыра отырып, АДГ гормонының ағзадағы су мөлшерін бақылаудағы рөлін түсіндіруіңіз қажет. Бұл жерде сіздерге дескриптор берілген. Жақсы, енді бүгінгі сабағымызды қорытындылау мақсатында сіздерге сурет беріліп отыр. Бұл жерде бізде бағыттаушы түрлі түсті жаңағыдай белгілер көрсетілген, осының анықтамасын және қандай қызмет, яғни процесс деп айтсақ болады, болып жатқанын ауызша түсіндіруіміз қажет. Жақсы. Ендігі кезекте бізде рефлексия. Алты смайлик берілген, осы алты смайлик арқылы бүгінгі сабақтағы көмеккерлеріңізді білдірсеңіздер болады. Енді бізде үй тапсырмасы. АДГ гипофункциясы мен гиперфункциясын салыстыру отырып, кестені дәптерге сызып толтыру қажет. Салыстыру параметрлері берілген, осы параметрлерге сәйкес,
гипофункция мен гиперфункцияны анықтау қажет. Жақсы, бүгінгі сабағымыз, тақырыбымыз қорытындыланды. Сонымен қатар бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.